Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурет аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қапшағайда 3 мегаваттық күн электр станциясы іске қосылды. Егісті ресейлік технобазалт компаниясы қаржыландырды. Жерді тиімді пайдалану қатаң қадағалауда. Жыл басынан 24 іс қаралып, 12 адам тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Еңбек еленуімен құнды, халық алғысы. Корона індет тұсында халыққа тұрақты ақпар таратқан бақ өкілдері халық алғысы медальдарымен марапатталды. Елімізде 42 айынан бастап, қызмет көрсету саласындағы белсенділік қалпына келе бастады. Індет кезінде тірлігі бір шама тұралап қалған шағын және орта бизнес субъектілерінің жұмысы жанданды. Мәселен, сауда саласында 2,7, байланыста 1,3% ұлғайған. Бұл туралы бүгін үкіметтегі 9 айды қорытындылаған жиында айтылды. Салалар бойынша өңдеу өнеркәсібінде 3,3, машина жасауда 16,6, ауыл шаруашылығында өсім 5%-ға жеткен. Ал құрылыс көлемі өткен жылмен салыстырғанда 9%-ке артық орындалып отыр. Жыл басынан 85 мың баспана пайдалануға берілген, 9 миллион 619 мың шаршы метр пәтер салыныпты. Оң өсім ауыл шаруашылығында да байқалады. Биылғы ауа райының қолайсыздығына қарамастан, ел еңбеккерлері құны 4,4 триллион теңгенің өнімін жинап үлгерген. Бұл қатарда күзгі жиын-терінен бөлек, тірі салмақта ет өндіру, азық-түлік өндірісі бар. Жиын соңында үкімет басшысы пандемия мен жаһандық экономикалық дағдарысқа қарамастан, экономиканың бар бағытындағы көрсеткіштерді оң бағалады. Өңір әкімдеріне мемлекет басшысы алға қойған барлық міндеттерді тиімді іске асыруды қамтамасыз ету үшін жұмысты жандандыруды тапсырды. Бюджеттен кіріс бөлігіне қатысты жыл соңына дейін бекітілген жоспарға 100% қол жеткізу керек. Қазіргідей жағдайда бюджет қаражатын игеру бойынша орталық және жергілікті атқарушы органдардың басшылары жылдың соңына дейін тиімді игеруді қамтамасыз ету тиіс. Жыл соңына дейін 3 ай ғана қалды, сондықтан барлық жобаларды аяқтап, жобаларды орындауға бүкіл күш-жігерімізді салуымыз қажет. Қапшағайда тағы бір күн электр станциясы іске қосылды. Қуаттылығы 3 мегаватт, жылына 5000 мегаватт электр қуатын өндіре алады. Жоба ресейлік технобазалт компаниясының қаржысымен жүзеге асқан. Қанша инвестиция салынды? Технобазалт ресейлік электр қуатын өндіруші компания Хевел Қазақстанның біздегі бөлімшесі. Биыл сәуір айында Қапшағай іргесінен 10 гектар жер алып, күн қуатты электр станциясының құрылысын бастаған. 1,2 миллиард теңге инвестиция салды. Мұнда қос беті бірдей күннен қуат алатын 8034 дана панел қойылған. Әрбірі күніне 375 ватт электр қуатын жинай алады. Сөйтіп станция жылына 5000 мегаватт электр қуатын өндіруге қауқарлы. Қажеттілік болған соң осы именно осы Алматы облысы Қапшағай қаласында қажеттілік болған үшін аукционға шығады. Бізде аукционға шыққандықтан осы тарифтары бізге қызықты болғандықтан осы керек болғандықтан осы жерден салдық объектіні. Жалпы бұл жердің қуаттылығы 3 мегаватт шамамен бір ай болды. Генерация кетіп атқанда жалпы Алатау жарық компаниясына РЭС подстанция 123А. Соған беріліп отыр. Осы қарқынмен жобаға салған қомақты қаржыны 4 жылда қайтарып аламыз дейді компания өкілдері. Ал бүгінде жергілікті 10 шақты азамат осында тұрақты жұмыспен қамтылған. Жалпы қаланы жарықпен толық қамтуға Қапшағай су электр станциясының қуаты жеткілікті. Десе де аймақта мұнан өзге тағы күн және жел энергиясын пайдаланып баламалы электр қуатын өндіретін 12 мекеме жұмыс істейді. Олар электр қуаты толық жетпей отырған оңтүстік өңір мен Алматы қаласына қолжетімді бағада электр энергиясын жеткізіп беріп отыр. Солардың бәрін қосқан кезде бізде 450-ге жоқ мегаватт электр энергия өндіріледі. Баламалы жаңағы электр өндірісін өндіру көздерінен. Оның барлығының қуаттылығы сомалық қуаттылығы жылына 1,4 миллион киловатт сағат электр энергиясын өндіруге мүмкіндік беріп отыр қазіргі таңда. Айта кетерлігі, технобазалт компаниясы Қапшағайдан тағы дәл осында екінші күн электр станциясының құрылысын жүргізіп жатыр. Алда қараша айының басынан бастап тәулігіне 4 мегаваттық электр энергиясын өндіріп бастамақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жерді мақсатты пайдалану керек, игерілмесе мемлекетке қайтарылуы тиіс. Облыста былтырғы бекітілген мәліметке сәйкес ауыл шаруашылыққа бөлінген 800 мың гектардан аса жер бар.
түрлі себептермен игермеген. Қабылданған қатаң шаралар арқасында 111 мың гектарға жоқ жер үкіметке қайтарылды. Бұл мәселе облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиев төрағалығымен өткен жиында талқыланды. Мамандардың айтуынша, жер мәселесіне қатысты құқық бұзушылықтар көбейген. Олармен күрес қалай жүргізіп жатыр? Келесі сюжеттен көрейік. Жер мәселесіне қатысты жиынға жер қатынастары басқармасы, мемлекеттік қызмет істері департаменті қызметкерлері мен аудан әкімдері селекторлық байланысқа шықты. Басқосуда комиссия өкілдері жүргізген талдауларын баяндады. Ақпарынша, облыста игерілмей жатқан жердің дені ауыл шаруашылығына тиесілі. Десе де атқарылған жұмыстар нәтижесінде бүгінде 590 мың гектар алқап осы салаға мақсатты пайдалануға қайта қолданысқа берілді. Биыл 230 жер учаскесі, 2300 гектар алқап бойынша 77 талап арыз түскен. Осыған қатысты іс қаралып жатыр. По незаконно принятым решениям. Биыл анықталған деректер бойынша жұмыстар жалғасуда. Өткен жылы 122 талап арыз қарастырдық. Бұл 2000-нан аса жер учаскесіне қатысты болды. Алқап шамамен 4000 гектардан асады. Осыған қатысты тиісті шаралар қолданылды. Биылғы көрсеткіш көп, сондықтан жұмысты күшейтеміз. Облыста 383 мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Оның 16-сы жер қатынастарына қатысты. Бұл саладағы атқарылып жатқан жұмыс сапасын облыстық мемлекеттік қызмет істері департаменті бақылайды. Олар тұрғындардан келіп түскен арыз шағымдарға талдау жасап, әдеп кеңесін өткізеді. Былтыр 30 іс қаралып, 7 адам жауапкершілікке тартылған. Биылғы көрсеткіш көңіл көншітпейді. Құқық бұзушылық көбеймесе азаймай тұр, дейді сала қызметкерлері. Әдеп жөнінде кеңес отырысында бүгінгі күні 2020 жылдың 9 айында 86 жаңағы тәртіптік істер қаралды. Осы 86 тәртіптік істің 40% осы мемлекет жаңағы жер саласы мәселесіне қатысты болды. Осы бойынша 20-дай мемлекеттік қызметшілер тәртіптік әртүрлі деңгейдегі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде жаңағы қызметіне толық сәйкес еместігі туралды тәртіп жауапкершілікке тартылып жатқан мәселелер бар. Өтініштердің басым бөлігі Талғар, Іле, Қарасай ауданы мен Талдықорған қаласынан түскен. Аталған аумақтарда жер учаскесіне құқықтарды табыстау кезінде негізсіз бас тартқандар, белгіленген тәртібін және мерзімін бұзып беру және жер учаскесінің нысаналы мақсатын өзгерту тәртібі бұзылған. Осы ретте облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиев өңірдегі комиссия жұмысын күшейтуді тапсырды. Облыс әкімі жер қатынастары комиссиясының құрамына ерекше көңіл бөлген. Қазір топтың құрамын өзгерттік. Әсіресе инвестициялық жобаларға берілетін жерлерді бақылауға алдық. Өзім қадағалап отырамын. Жалпы жер өзекті мәселе. Бармақ басты, көз қысты әрекеттерді тыю керек. Қазір ашықтық пен жариялылық кезеңі. Барлық әрекеттеріңіз қатаң бақылауда екенін ұмытпаңыздар. Құқық бұзушылық түбі жаза екенін қаперден шығармаңыздар. Жер қатынастары бойынша көрсетілетін қызмет сапасын көтерудің бір жолы заңға бағыну. Мемлекет бөлген жерлерді мақсатты пайдаланып, құжатын дұрыс рәсімдеу маңызды. Осы талаптар орындалған жағдайда құқық бұзушылықтың жолы кесілмек, дейді мамандар. Мадина Берқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Халықтың алғысынан артық марапат жоқ. Бүгін 20-ға жуық жетісулыққа тұңғыш мемлекеттік награда халық алғысы табысталды. Мәртебелі марапаттың бұл жолғы иелері нағыз індеттің ошағында жүріп, елге ақпар берген бақ саласының өкілдері. Сын сағаттағы еңбек еленіп, абырой артқандар қатарында Жетісу телеарнасының 7 бірдей қызметкері бар. Төртеуі жаңалықтар бөлімінің жауынгер қыз жігіті. Үнемі келе бермеймін мен мұнда қарашаңыраққа, біздің өзіміздің қарашаңырамызға, мынау Жетісу журналистер үйіне. Қанша жүрек тартып тұрғанмен кішкене табанта бірден тартпай, кішкене мысы басып тұрған жайы бар. Бұл Құрманжан Қасымжанұлы Жетісу телеарнасының оңтүстік өңірдегі меншікті тілшісі. Қарашаңыраққа жылына бір рет соғады журналистер күнінде. Бұл жолы құрметпен арнайы шақыртылды. Корона індет кезінде ең қауіпті аудандарда, ең қауіпті учаскелерден ақпарат жинаған жаңалық жауынгері. Карантин кезінде 100-ден аса сюжет берді. Біз жаңағы оңтүстіктегі қосында біз Аманжол оператор Аманжол Жөнкешіп, Еркін Тынымсейітов жаңағы шопырымыз бар, үшеуміз бірге жұмыс істедік. Талайлаған қызыл аймақтарға кірдік. Енді сол кездерде біздің видеогерлерімізде ол кезде жаңағы бізден келгеннен кейін үстімізде дезинфекциялап айтып мүйтіп кіруді, үлкен кісілер бар, бала шаға бар үйде де олар да сақтан қорқып отырды. Бірақ дегенмен өзіміз енді осы мамандыққа берілгеннен кейін, осы мамандықты жүрегіміз қалап жасағаннан кейін ештеңеден аяған жоқпыз.
Жазира Исаева, Назгүл Бошан, Гүлнәз Мустафа, жаңалықтар бөлімінің аға қызметкерлері. Тәуліктің 24 сағатында тыным таппай, тіршілікте жүрген олардың қызметі халық қаһарманына пара-пар. Дәл карантин кезінде олар жетекшілік ететін жаңалық қызметі бір күнге де тоқтамады. Күніне 6 мәрте қазақ орыс тілдерінде эфирге шықты. Қазақ редакциясында бар ақпарат Жазира Бектеміз қызының қолынан өтіп отырды. Қағаз қаламын қуатты қару етіп, журналистикада келе жатқанына 15 жылға жуықтаған. Қазақстан ұлттық арнасында қызмет еткен, бүгінде жаңалықтар бөлімінің аға редакторы. Соңынан ерген жас буынға бағдар беріп, телетіршілік әліппесін үйретуден жалыққан емес. Халық алғысын кеуделеріне жарқырай таққан әріптестеріміз жетеу, тілші, редактор, режиссер, қыз жігіттер. Қай-қайсы болсын, қауіпті сәтте аянып қалмады. Өмір өлім таразға қатар түскенде, қаламдарын ұстап, саптан түспеді бұл топ. Айбек Құттыбек, Меруерт Мұратқызы, Данияр Мұстафаев. Індет басталған тұстан ақ, арнадағы бүгін хабары арқылы елдегі облыстағы ахуалдан құлағдар етіп отырды. Қызыл алаңда жүргендермен сұхбат құрды, алдын алу жолдарынан елге кеңес берді. Армысыз, қадірлі көрермен, Жетісу эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайларға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Осылайша бүгіннің шығармашылық тобының бүгін еңбегі еленді. Кәсібінің туын адал көтерген әріптестеріміз марапат төрінен бірақ шықты. Ғасыр жасаған Жетісу газетінің тілшісі Гүлжан Тұрсынның да еңбегі жоғары бағаланды. Ақпарат айдынында талмаған, қалтқысыз қызмет етіп жүрген ол мамандығына адалдығын анық көрсетті. Блок бекеттерге барды, күн түндемей қаламын қолынан тастамады. Тірі болсам, қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген. Менің ұстанымым сол. Тірі болсам, қазаққа қызмет етпей қоймаймын. Мен осы ұстаныммен, осы журналистикада жүріп, өзімнің кезгеген жағдайды, елдің басына қандай күн туса да, өзімнің қайраткерлік мінезімді көрсетуге тырысамын. Бұл енді марапат, мен өзімнің ғана марапатым демеймін, облыстық Жетісу газетінің еңбегінің марапаты деп сенемін. Жалпы карантин кезінде қызмет еткен 275 жетісулыққа халық алғысы берілді. Бүгін соның кезекті тобы 15-ке жуық бақ өкілі марапатталып отыр. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Талдықорған. Облыстың үздік еріктілері марапатталды. Белсенділер жыл басынан бері облыс бойынша ақысыз көмек көрсетуде аянбай еңбек етті. Олар карантиндік режимде қиналған отбасыларға қол ұшын созды. Еңбектері еленіп, бәріне арнайы алғыс хаттар мен ақшалай сыйлықтар табысталды. Еріктілікті берік ұстаным еткен ұлғыздар жастар орталығында жиналды. Бұл жолы оларға деген құрмет ерекше. Төккен терлері текке кетпеді. Аттар айрықша аталып, көпшілік қошеметіне бөленді. Олардың қатарында Күнай Серік қызы да бар. Көксу ауданының еріктісі «Біз біргеміз» акциясы аясында 80-нен астам қайырымдылық шараға қатысыпты. Ол өзін белсенді жандардың қатарында болғанын мақтаныш етеді. 2020 жылы жас еріктілер жылы болып қабылданғаннан бері волонтер болып жүргеніне бір жылдай өтті. Жағдайы, тұрмыс жағдайы жалпы орташа адамдарға шынымен көмек көрсетуге тырыстық. Өз үлесімізді қоғамға кішкене болсын қосуға тырыстық. Енді біз біреулерге көмек қолын созған кезде біз марапатты көземейміз, алайда бізді елеп ебеу жатқандарына көп-көп алғыс білдіремін. Халықтың батасы бойларына қуат берген клуб мүшелері салтанатты жиыннан соң қарап қалмады. Қауырт жұмыстарына қайта кірісті. Азық-түлік толы себеттерін арқалап Талды шаһардағы көмекке мұқтаж 65 отбасына барды. Олар көмек көрсеткендердің қатарында Гүлім Жүнісова да бар. Жеті бала тәрбиелеп отырған көпбалалы ана жастарға дән риза. Жасаған жақсылықтары үлкен жәрдем екенін айтады. Менде жеті бала менен мына жалдамалы пәтерде тұрып отырмын. 30 мың төлеймін айына. Картоп, пияз әлі алған жоқ болатынбыз. Міне алып келіп отыр, рахмет айтып отырмын, қуанып отырмыз міне. Індет ауруларды көп тарады, сол уақыттарда да көп көмектер көрсетіліп отыр. Не деймін, осы жастар ұйымына рахмет айтамын көп-көп. Фронт офистің, Мерем Жетісу фронт офисінің белсенді деген 20 волонтерін марапаттадық. Басқарма тарапынан алғыс хатпен және ақшалай сыйлықпен марапаттадық. Бұл марапаттау жылдың аяғына дейін жалғасатын болады. Себебі жыл басынан бастап біздің осы волонтерларымыз, Мерем Жетісудың волонтерлары 26 мыңнан астам отбасыға көмектерін
көрсетті. Жалпы Алматы облысында 3000-нан астам волонтер бар. Олар білім, тазалем, үміт сабақтастықсында 7 бағыт бойынша қызмет етеді. Ерікті жастар айдың аяғына дейін тағы 140 жанұяға жәрдемдесуді жоспарлап отыр. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Елімізде өткен тәулікте 70 адамнан коронавирус анықталды. Ал ем қабылдап жатқандар саны 3022. Олардың 72-сі бала. Жалпы стационарларда 2030 науқас, ал 992 адам амбулаториялық жағдайда ем қабылдауда. 84 адамның жағдайы нашар, олардың 11-і өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Айта кетейік, елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 108901-ге жетті. Әлемде коронавирусты қайта жұқтырғаннан кейінгі алғашқы өлім тіркелді. Канадалық сәулетшілер жастарға арналған бюджеттік шағын үйлер ойлап тапты. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Нидерландыда COVID-19 инфекциясын қайта жұқтырған науқастың өлімі тіркелді. Бұл дүние жүзінде екінші мәрте ауырғандар арасындағы алғашқы қаза. Ол туралы Оксфорд университеті баспасының сайтында жарияланған голландиялық дәрігерлердің есебінде жазылған. Вирус қайталанғаннан кейін науқас 2 апта өткенде көз жұмыпты. Еске салайық, бұған дейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы COVID-19 ауруының қайта жұқтыру жағдайын зерттейтін арнайы топ құрғанын хабарлаған еді. Синдао әуежайында коронавирусқа байланысты 240-тан астам рейс тоқтатылды. Бұл жоспарлы сапардың тең жартысы. Себеп – эпидемиялық ахуал. Бейжіңдегі ауруларды бақылау және алдын алу орталығы Синдаоға туристік және іскерлік сапарлар жасамауға шақырады. Канадалық сәулетшілер жастарға арналған бюджеттік шағын үйлер ойлап тапты. Бұл елдегі Ванкувер қаласы баспана құны ең қымбат аймақ. Қазір архитекторлар шағын үйдің жобасын әзірлеп қойған. Нысанның ауданы 25 шаршы метр. Мұнда үйді жалдау ең қолжетімді пәтерден 5 есе арзан болмақ. Авторлар бұл жобаға ұя деген ат беріпті. Расымен де ұядай ғана 10 метрлік капсула. Қонақ бөлме, ас үй жуынатын және жатын бөлмесі бар. Сондай-ақ аула көкөністер мен шөптер өсіруге арналған гидропондық қондырғымен жабдықталады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Пандемия тіл үйренемін деушілерге кедергі емес. Қазір шет тіліне қызығушылық танытқандар қашықтан білім алып жатыр. Солардың бірі Талдықорғандағы Корей орталығындағы тіл курсы. Мұнда қала тұрғындарынан бөлек республиканың түкпір-түкпірінен адамдар онлайн қатысып білімдерін шыңдауда. Бұл этномәдени орталықта 18 жылдан бері корей және ағылшын тілін үйретіп келеді. Бір жылда әртүрлі жастағы 60 азамат оқудан өтеді. Елдегі карантинге байланысты келушілер саны қысқарған. Десе де мамандар онлайн режимде тыңдаушылар қатары көбейгенін айтады. Очень многие ребята благодаря именно шет тілін қашықтықтан үйренудің тиімділігі бар. Олар өз уақыттарын тиімді пайдаланады. Сабақ кестесін өздеріне ыңғайлатып белгілейді. Курсқа қатысушыларымыз көп. Басқа қала тұрғындары да ағылшын, корей тілін меңгеріп жатыр. Бірақ барлығымыз бұрынғыдай бетпе-бет сабақ жүргізгенімізді қалаймыз. Жақындар іздеу салады. Текелі қаласының 28 жастағы тұрғыны Нұрбол Исаулы үс-түссіз жоғалып кетті. 1992 жылы дүниеге келген азамат 5 қазанда Алматыға жұмыс бабымен барған. 7 күні жақындары Талдықорғаннан көрген. Түнде байланысқа шығып келетін айтқан, бірақ оралмапты. Ұялы телефоны өшіп тұр. Ата-анасы, жұбайы мен туыстары, достары әлеуметтік желі арқылы іздеу жариялады. Қазір Алматы және Алматы облысының полиция департаменті қызметкерлері іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Шараға өңірлік қалалық еріктілер жұмылдырылды. Егер де осы азаматты көрген жандар болса, бірден мына экрандағы байланыс нөміріне хабарласуларыңыз сұраймыз. 8-705-725-14-14, 8-778-641-46-25 немесе 102 телефон нөмірлері. Сыртқы келбеті орта бойлы, қоңыр көзді, қара шашты, үйден көк джинсы, қара футболка және қара күртеше киіп шыққан. Алматы облысының Олимп регби командасы Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Өткен жылы ел біріншілігінде топ жарған жерлестеріміз биылғы жарыста да жеңімпаз атануды көздеп отыр. Республикалық дода қазан айының соңында Талдықорғанда жалауын желбіретпек.
Олимп Каспор Ребе клубы Қазақстанның 7 мәрте чемпионы. Жерлестеріміздің дені ел құрама командасында ойнайды. Бұған дейін Алматы облысының Тағылу өңірінде оқу-жаттығу жиындарын өткізіп қайтты. Енді Талдықорғанда дайындығын жалғастырып жатыр. Қазір техникалық шеберлігін шыңдап, тактикалық әс-әрекеттерді қайталауда. Жарыс өтер болса, Олимп командасы жүйелі ойын өрнегін көрсетіп, жүлдегер атанарына сенімді. Командамызда негізі 8-7 бала бар. Сборная Казахстана ойнайтын. Қазір енді жаттықтыруда қатты дайындалып, чемпионат Қазақстанға дайындалып отыр. Если қазір жарыс болады десе, бәріміз дайынбыз ойнауға. Олимпийский вид, регби 7 ойнаймыз. Тез, жылдам 7 адамдық регби ойнаймыз. Ел біріншілігінде Алматы облысының 2 командасы өнер көрсетті. Бірі Олимп болса, екіншісі олардың ізбасарлары Жетісу жастар құрамасы. Резервтік ұжым былтыр ел ішілік жарыста қола жүлдегер атанған. Биыл да үздік үштіктен көрінуді жоспарлап отыр. Балалардың дайындығы жақсы. Қазір мына пандемия біткелі бері поляға шығып рұқсат бергелі осы поляда жаттығу жасаудың үстіндеміз. Алдында Текел қаласында оқу жаттығу жиынында жаңағындай общий физический подготовка дейді, соның үстінде болдық. Қазір тактикалық ойын жағынан кімде қандай кемшілік бар, сонымен жұмыс істейміз. Жерлестеріміздің ел біріншілігіндегі басты қарсыластары Алматы мен ақтаулық регбишілер. Биылғы жарыста да олардан айласын асырып, жанкүйерлерін қуантпақ. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байболсын, телеарнасы. Қымбатты көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескенше.